Баршаңызға сәлем достар. Бүгін сіздермен ұн қуырдақ деп аталатын ерекше дәмді тағам дайындайтын боламыз. Видеоны көрмес бұрын ең алдымен менің каналыма тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Тағамға қажетті барлық ингредиенттерді мен описаниеге жазып қоятын боламын. Алдымен сарымсақты екіге бөліп жіңішкелеп тураймыз. Кейін етімізді орташа мөлшерде 4 бұрыштап турап аламыз, немесе әркімнің өз қалауы бойынша ұзынша қылып та тура беруге болады. Жалпы бұл тағамның құрамында бір қатып қалған ереже жоқ, сондықтан өзіңізге ұнаған кез келген нәрсені қоса беруге болады. Етті турап болғаннан кейін пиязды да ұсақтап төртбұрыштап турап аламыз. Сәбізді ыңғайлы болу үшін алдымен дөңгелектерге кесіп алып, одан 4 бөлікке бөліп тураймыз. Ал сәбізді ұнатпайтындар болса, бұл тамаққа сәбіз қоспай қойсаңыздар да болады. Бұрышты да өз қалауыңыз бойынша турай беріңіз. Маған осылай 4 бұрышты қылып ұсақтап тураған ұнайды. Картопты да дәл қуырдаққа тураған сияқты орташа мөлшерде 4 бұрышты қылып тураймыз. Міне барлығын біз турап дайындап қойдық. Алдымен сарымсақты, сәбізді, етті барлығын жақсылап қуырып, тұз бұрышын саламыз. Етіміздің бетін жауып тұратындай су құйып, орташа отта етіміз піскенше қайнатамыз. Жылы суға тұз қосып қамыр илеп, қамырымызды жұқа қылып жаямыз. Және осындай бөліктерге бөліп, табамызды қыздырып, екі жағынан кептіретін боламыз. Немесе пештің табасын қатты қыздырып алып, екі жағына аударып кептіруге болады. Мен осы екі тәсілдің екеуінде қолдандым. Кептірілген қамырларды бірін үстіне бірін қойып жақсылап ораймыз және оларды кесуге кірісеміз. Қамырлар бір-біріне жабысып қалмайды және біз оларды кептірдік, сондықтан қорықпай орай берсеңіздер болады. Етіміз піскеннен кейін бұрышты, картопты салып, су қайнағанша күтеміз. Су қайнаған соң кеспемізді осылай шашыратып салып, 3 қасық сұйық май құямыз. 20-25 минут баяу отта пісіреміз. Біздің тамағымыз дайын. Менің каналыма тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар.